Ал бүгін сыр жастары оңтүстік Кореяда ел намысын қорғап жатқан спортшыларға қолдау білдірді. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы Жас Отан жастарған атының ұйымдастыруымен Олимп шыңын бағындыр атты акция болды. Мұзайдыны спорт кешенінде тәрбиеленіп жатқан жасөспірімдердің қарым қабілетін бағамдап, шеберлігін шыңдау мақсатындағы акция сайыс түрінде ұйымдастырылды. Жарыста мұз үстінде мәнерлеп сырғанауды еркін меңгерген 17 қатысушы бақсынады. Жас спортшылар арасында аяғына конькиді енді ғана байлаған балғындар мен тәжірибесі толыса бастаған жүлдегерлер де бар. Көпшілік алдында түрлі іс-қимылдарды көрсетіп, күрделі жаттығуларды орындаған жасөспірімдер жасотандықтардың арнайы сыйлығына ие болмақ. Акция барысында жетекші партияның облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Ибадулла Құттықожаев спорттың қоғамдағы маңыздылығына тоқталып, ақ олимпиададағы үкілі үміттерімізге сәттілік тіледі. Олимпиада ойындарында әлемнің оңтүстік Кореяда мәнерлеп сырғанаудан өнер көрсететін Елизавет Тұрсынбаеваның Қазақстан атынан абыройлы өнер көрсететініне біз сенімдіміз. Ел сырдың топырағы қолдап, айбынын асқақтап, көк туымыз биіктерден желбірей берсін. Естеріңізге салайық, ақпанның 21 күні Пхёнчхан төрінде біздің жерлесіміз мәнерлеп сырғанаушы Елизабет Тұрсынбаева ел намысын қорғайды. Бұл бағдарламада біздің тағы бір отандасымыз Айза Мамбекова да бар. Асқар Тәжиев, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.